Шымбұлақ шатқалына келушілер саны жағынан рекорд орнатылды. Таушаңғы курортына өткен демалыс күндері 7000-ға жуық адам келген. Небәрі 2000 адамды күтуге қауқарлы бұл орталықтағы орналған алғашқы жағдай. Жұртшылық жаппай шаңғы теппесе де Шымбұлақ демалыс орнының қызметіне жүгінген. Шымбұлақ таушаңғы курортында осы демалыс күндері 7000 адамға жуық туристер болды. Оның ішінде біздің көбісі біздің отандық туристер, отандық демалушылар. Ал мамандар болашақта келушілердің саны тым көп болса, туризм саласы тежеліп қалмайды дегенді алға тартады. Өйткені көкжайлау курорты іске қосылғаннан кейін жылына миллион саяхатшыны қабылдауға қауқарлы. Таушаңғы курортының құрылыс жұмыстары 2016 жылы аяқталады. Алып шаһардың 3% тұрғыны шаңғы спортымен айналысатынын ескерсек, аталмыш мекен жылына 36 миллион евро кіріс әкеледі деген болжам бар. Көкжайлау кешені отандық туристерге бағытталып салынып жатыр. Сонымен қатар шетелдік туристер жағынан да көптеген қызығушылық болады деп сенеміз. Өйткені қазіргі жағдай соның бәріне дәлел болып тұр. Көкжайлау таушаңғы курорты күніне 10000 адам қабылдайды деп күтілуде. Және де бұл көлем бір жылдың ішінде 1 миллионға жетеді деген ойдамыз. Еліміздегі туризм саласының кірісі 5 жылда 95%-ға жеткен, оның 65%-ы оңтүстік Астанаға тиесілі. Forbes басылымының зерттеуі бойынша әлемнің үздік таушаңғы курорты қатарына Шымбұлақ шатқалы да енген. Ондықтың ортасынан орын алған бұл орталыққа бір аптаның ішінде 40000-ға жуық турист келеді екен. Әйгерім Ердәулетқызы, Тоқмолда Құсайынов, Алматы телеарнасы.